Берік Көздіғарин жас кәсіпкер Білдей құрылыс компаниясының тізгінін ұстап отыр. Былтыр Ойыл аудандық мәслихатына депутат болып сайланды. Жас буын өкілі ретінде ауыл аймақтың мәселелерін көтеріп, тиісті деңгейде шешілуіне бар күш-жігерін салып жүр. Халық қалаулысы елбасының мәлімдемесін зор ықыласпен қабылдағандардың бірі. Мәжіліс пен мәслихат депутаттар арасында жастар көбірек болуы тиіс. Жас отан жастарды біріктіруші орталыққа айналу қажет деген. Ол әрине өте жақсы саясат, себебі жастар үшін беріліп жатқан үлкен мүмкіндіктердің бірі болып саналады. Елбасымыздың және ел ағаларымыздың осы күнге дейінгі жасаған жетістіктердің арқасында біздерді жаңа буын қазақстандықтар тәрбиелеп шығарды. Сол сөздер түйінделе келе мен жас Қазақстан таланттарды елімізге жаны ашитын патриот дарынды жастарға қалыс қалмауына шақырамын. Нұр Отан партиясы жастарға қашанда ерекше көңіл бөліп келеді. 2016-2020 жылдарға арналған жастар отанға бағдарламасы қабылданды. Биылғы жыл жастар жылы деп жарияланды. Мұның барлығы өскелең ұрпаққа үлкен қолдау дейді Берік Ерболұлы. Тәуелсіздігімізге 28 жыл ішінде көптеген жұмыстар атқарылды. Соның ішінде еліміздің кемелді келешегі жас ұрпақ дегендегідей, қазіргі уақытта жастарға үлкен мүмкіндік беріліп жатыр. Біріншіден, елбасымыз айтып өткендегідей, жыл басында жастар жылы деп жариялаған болатын. Соның нәтижесінде көптеген талантты жастарды әр салада қолдап мүмкіндік беріліп жатыр. Екіншіден, Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың жолдауында жасы 35-ке дейінгі Қазақстан Республикасының жас азаматтарына конкурс арқылы президенттік кадрлық резерв туралы жариялаған болатын. Яғни дарынды жастарға жоғарғы лауазымды басқарма жұмыс жасауына үлкен мүмкіндік беріледі. Осы жиында елбасы биылғы жылдың жастар жылы екенін еске салып, оларға барлық жағдай жасау керектігін тапсырды. Жастарды баспанамен, жұмыспен қамту қажеттігін айтты. Әсіресе ауыл жастарын барынша қолдауымыз тиіс. Ал Жас отан жастарды біріктіруші орталыққа айналады. Гүлдана Байқызы, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.